Al Jalagaçta el üşün mañızdı günniñ kürmetine akşankan kiyiz üyler tigildi. Sondayaq jarmenke uyumdastırılıp, turgundarga narıktağı bağadan birşama arzan bağada azık-түлік önimderi sunıldı. Tağırıptı tilşimiz Däulet Sağit tarqatat. Jalagaş ауданы бойынша 21 сайлау учаскесі болса, соның 12-сі білім беру ұйымдарында, ал 9-ы мәдениет үйлерінде орналасқан. Дәл қазір көріп тұрғандарыңыздай, сайлаушылар лег-легімен келіп, өз таңдауларын жасауда. Айта кетейік, жалпы бұл ауданда 36 мыңға жуық халық болса, соның 20 мыңнан астамы дауыс беру құқығына ие. Номер 128-ші сайлау учаскесі бойынша қазір барлығы 1300 дауыс беруші бар. Biz hazır azangız 7'den bastap osu saylaw uyunu açtık. Saylawğa dawıs beruvchilerdiñ köñil küyleri jaqsı. Al biziñ saylaw uchastkisine qarastı. Saylawçılardıñ içinde 9 adam üyden dawıs beruvge ötünç bergen, onıñ üşeuwi mümkindigi şektelüü jandar. Алғашқы болып өз таңдауын жасаған сайлаушылардың бірі аудандық билер кеңесінің төрағасы Кенжеғара Сүлейменов. Ол барлық жерлестерін ел үшін елеулігінде белсенді болуға шақырды. Қай елде де президенттің сайлауы үлкен саяси тарихи оқиға болып есептеледі. Сондай тарихи саяси оқиғаны бүкіл халқымыз еліміз басынан өткеріп жатыр. Алдағы уақытта да еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Қазақстандай бай мемлекет, үлкен қуатты мемлекет аманшылық болса келешек өзінің дамыған елдердің қатарына қосылады, сөйтіп еліміз, халқымыз бақытты өмір сүреді деген үлкен үмітпенен келіп жатырмыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Нағыз мереке орталық алаңға ақшанған киіздей тігіліп, оның жанына жиналған көпшілік ыстық бауырсақтан палаудан ауыз тиіп жатыр. Құдды бір тойдағыдай ағайын арқа жарқа болуда. Сайлауға келген көпшілік бір-бірімен қауқылдасып, нағыз тойдағыдай мәре-сәре болуда. Халқым бауырым күтім болсын, күніміз ұлысы болсын, жеріміз ырысы болсын, кең даламыз медет болсын, бейбітшілік заман болсын. Алла тағала бізді мәңгілік тұғыры биік мемлекет болуға дауыс бердім, айналайындар, қабыл болсын. Бүгін біз жанұямызбенен келіп, өзіміздің дауысымызды бердік, өзіміздің таңдауымызды жасадық. Жақсы ат салысып, осы бір кісіде дауыс беруге шақырамын. Жалағаш ауданында да үлкен мереке болып жатыр ғой. Сыртқа хорошо тігіліп, шай беріліп, біздің көңіл күйіміз өте жақсы. Осы күнге орай ұйымдастырылған жәрменкеде көптің көңілінен шыққандай сыр салысы, бақша дақылдары, ет сүт өнімдері мен мал азығына сұраныс жақсы болды. Президент сайлау болып жатыр. Бағана ерте азан менен барып президентке дауыс бердім. Сол бір жағынан мынау жәрменке өтіп жатыр. Балалар бағасын әлдеқайда жақсы жәрменкенің. Жұрттар алып қуанып мәре-сәре болып жатқан жағдай болып жатыр. Бүгін өзімнің таңдауымды жасадым, дауысымды бердім. Енді дауыста өзіміздің болашағымыз үшін, балдарымыздың келешегі үшін той думан ғой. Енді бүгін мереке, бәрімізге де жәрменке болып жатыр. Табиғи жаңағы несі қоспасы жоқ сәбіз алып жатыр. Тәтті, өте тәтті деп ойлаймын. Осылайша жалағаштықтар сайлауда өз таңдауларын жасап, жәрменкеден керегін алып, қысқа қамданып та алды. Жалпы президенттің кезектен тыс сайлауында әділ әрі ашық өтуін аудан бойынша 231 байқаушы бақылап отыр. Және тағы бір айта кетерлік жайт, үйден дауыс беретін азаматтарға арнайы 2 инватакси қызмет көрсетуде. Дәулет Сағи, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.